Өткен жылдың ең елеулі оқиғасы Найза Fighting Championship 36 өз мәресіне жетті. Бұл жекпе-жек жәрмеңкесінен MMA жанкүйерлерінің айызы қанып, нағыз спорттық эмоцияларға кенелген еді. Кештің ең жарқын сәттерін еске түсіру үшін назарларыңызға үздік 5 жекпе-жекті ұсынамыз. Үздік бестікті жеңіл салмақ чемпионы Елдар Құдайбергенов пен белбеуге үміткер Серікбай Қожабаев арасындағы титулды жекпе-жек түйіндеп тұр. Жауынгерлер нағыз чемпиондық айқаспен қатар 8 бұрышта бір-біріне деген батырларға тән құрмет көрсете білді. Толық 5 раундқа созылған тартысты айқастың нәтижесінде төрешілердің бір ауыздан шығарған шешімімен Елдар Құдайбергенов жеңіске жетті. Төртінші орында Елшат Дауыров пен Салауат Бейсенханов арасында өткен жекпе-жек. Жауынгерлер өте қарқынды және бәсекеге толы айқас көрсете алғаны үшін кеш жекпе-жегі бонусына ие болды. Бұл кездесуде төрешілер жеңіске Елшат Дауыровты лайықты деп таныды. Үздік айқастар шеруінің үшінші сатысына жайғасқан Әлібек Көшбаев пен азулы жауынгер Элвис Мартин арасындағы текетірес. Екінші раундта бразилиялық қарсыласының шаршағанын пайдаланып соққыларын жаудыра бастады. Рефериге жекпе-жекті уақытынан бұрын тоқтатуға тура келді. Екінші орында Асу Алмабаевтың орындауындағы кештің үздік нокауты. Бразилиялық Кайк Аленкарға қарсы жекпе-жекте Асу өзінің жоғарғы деңгейдегі жауынгер екенін тағы бір мәрте дәлелдеді. Толық басымдыққа ие болған 2 раундтан кейін 3-ші кезеңде керемет апперкоттың арқасында бразилиялықты Асу нокаутқа жіберді. Топтамамыздың бірінші орнында Фанель Рафиковқа тиесілі үздік жекпе-жек. Екінші раундта Фанель Қанбек Жәнібекұлының сәтсіз тейкдаун жасау әрекетіне қарсы қарымта әдіс қолданып, қарсыласының үстіне шығып алып жойқын соққыларды жаудыра бастады. Рефери жекпе-жекті тоқтатып, Фанель Рафиков техникалық нокауттың авторы атанды. Сіздер де видеоның астына өз пікірлеріңізді қалдырып кетіңіз. Бәлкім өзіміздің үздік бестігіңіз бар шығар. Сіздің ойыңызша бірінші орынға кім лайықты? Жаңа шығарымдарды өткізіп алмау үшін біздің арнамызға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. God bless it, конкретно сіздерге в ответе, сіздерде в ответе, көтерік жоқ куплетте, конкретно, радим, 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 радим.